Ассалаумағалейкум! Алдыңғысын мен видео салған болатынмын осы алтын қоңыздың пайдасы, ем қасиеті жайлы. Бірақ жаңадан қосылған адамдар ол видеоларды көрмеген екен. Мен сол себепті қайта түсіріп жатырмын. Мынау алтын қоңыз арнайы упаковкада беріледі сіздерге. Бір адамға норма 40 штук, сол жетеді өзі. Бір ақ рет емделесіз, оны қайта қайта ішіп қажет емес, себебі емделіп біткеннен кейін оны қайта қайта ішіп қажет те жоқ та. Осы алтын қоңыздың нақты емдері мынау хронический простатит деп жатады. Енді суықты инфекцияны алады ғой. Бұл суықты инфекцияны алған соң автомат емделетін нәрсе. Менде өзі көбісі келеді, шыны керек, тез бітіріп қоямын, осындай слабый болып жатыр, көптеген проблемалар айтады. Осы соңғы қыс уақытысында әсіресе қатты білінеді, жаңа кіші дәретке көп барып жүрмін деп. Ондай жағдайларда осы алтын қоңыз көмектеседі. Және де бүйректегі суықтаған және де тұздар болып жатады ғой, соларға осы алтын қоңыз ем. Егер де сізде осы хронический простатиттен толығымен емделгіңіз келсе, астындағы номерге, ватсапқа жазыңыз.